қазақстанда 12 екінші желтоқсан ресми алаш күні деп бекітілуі мүмкін бүгін мәжіліс депутаттары осылай ұсыныс білдіріп алаш республикасының құрылған күнін жыл сайын мемлекеттік деңгейде атап өту қажет деді депутаттар 1917 жылдың 5-ші 12-ші жылдың 5 12 желтоқсанында алаш республикасы үкіметінің өкімет, төрағасы ретінде әлихан бөкейханов сайланған еске салды бұл туралы Сарарқа газетінде алты алаштың баласының басына ақ орда тігіліп алаш туы көтерілді деп дерек келтірді айта кетсек 29 тоғызыншы маусымда ақжол фракциясы бұл датаны мемлекеттік деңгейде атап өтуді талап еткен депутаттық сауал жолдаған болатын бұл мерейлі күнді тек алаштанушылар мен біздің ақжол партиясы ғана әртүрлі іс шара өткізіп атап өтті бүгінде тарихи әділдікті орнататын күн жетті деп санаймыз тарих тағылымын ұрпаққа насихаттау мақсатында ақжол фракциясы алаштанушы қалымдардың бастамасын қолдай отырып тәуелсіздік күнінің қарсаңындағы он екінші желтоқсанды тарихи құжаттармен дәлелденген алаш республикасының құрылған күні ретінде алаш күні деп ресми белгілеуді және жыл сайын мемлекеттік деңгейде атап өтуді сұраймыз